Алматы халықаралық әуежайында жаңа терминал салынады. Осылайша жолаушы ағыны жылына 6 миллионға арта түспек. Бүгін Алматыға жұмыс сапарымен барған мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев халықаралық әуежайды қалпына келтіру жоспарымен танысты. Сондай-ақ президент қалада қайта жөнделіп жатқан және құрылысы енді басталған бірқатар нысандарға барды. Тіпті арта түседі. Жолы кеңейеді, ботаникалық бағы түрленеді. Президент сапары жайында Гүлжан Марқабаева баяндайды. Бұл Қасым Жомарт Тоқаевтың елдегі төтенше жағдай аяқталғаннан кейінгі алғашқы жұмыс сапары. Ештеңе өзгерген жоқ. Сол Алатау, сол бөктер. Сапардың ерекшелігі тек сақтықта, маскасы жүрген ешкім жоқ. Жаңа қожайын, жаңа терминал Алматы халықаралық әуежайының ендігі есі түрік компаниясы алдағы 2 жылда халықаралық әуе қатынастары үшін жаңа терминал салатын болды. Жобаның құны 150 миллион евро. Аумағы 55 мың шаршы метр. Осылайша Алматы халықаралық әуежайындағы жолаушылар ағыны қосымша 6 миллион адамға артатын болады. Қасым Жомарт Тоқаев мұндай жоспармен Алматы әуежайы Орталық Азиядағы ең ірі авиациялық хабқа айналатынына сенім білдірді. Алматының бір проблемасы көлік кептелесі. Мұны мегаполистің 7-ші әкімі Бақытжан Сағынтаев та жақсы біледі. Мына жол айрығы сол проблеманы түгел шешпесе де, алматылықтардың жолдағы азабын жеңілдете түседі. Бұқтырма көшесімен қиылысатын Құлжа тас жолында көліктерге арналған 3 деңгейлі жол айрығы Алматының солтүстік шығыс бөлігіне түсетін жүктемені азайтады. Жобаның құны 20,2 миллиард теңге, құрылысы өткен жылы шілдеде басталған 2022 жылғы ақпанда аяқталуы тиіс. Бірақ қазір жолдағы кептелістенде маңызды проблема бар, ол коронавируспен күрес. Елдегі эпидемиологиялық жағдай тұрақталғанмен жұқтырғандар саны 5 мыңнан асып кетті. Соның дені осы Алматыда. Енді алматылықтар көліктен шықпай коронавирустық инфекцияға тест тапсыра алады. Президент Алматыда ашылған мобильді скрининг орталықтың жұмысымен де танысты. Мұндай мобильді скрининг орталықтарды Оңтүстік Корея алғаш болып қолдана бастады. Алматыдағы корейлік клиника күніне 150 адамнан тест алуға әзір, нәтижесі бір тәулікте белгілі болады. Драйверс рум, яғни көліктен шықпай тест тапсыру тәжірибесі қазір көп елдерде бар. Бұл ең алдымен медициналық қызметкерлерді инфекция жұқтырудан сақтандырады. Процедура оңай, бірақ талаптары бар. Көлікті жүргізушінің өзі және артта бір жолаушы ғана отыруы тиіс. Және бәрі міндетті түрде маскамен келуі керек. Осылайша клиника қызметкерлері алдағы 2 айда алматылықтардың денін коронавирустық инфекцияға тексеріп шығуға ниетті. Әрине, әрбірінің емес қалтасы көтергеннің себебі қызмет ақылы 15500 теңге. Невероятно удобно. Бұл өте ыңғайлы, ешқандай құжат толтырған жоқпыз. Процедураға бар болғаны бірнеше минут кетті. Қала орталығында орналасқан терминал арқылы төлеуге болады. Иә, бағасы қымбат, бірақ есесіне қызмет көрсету сапасы жақсы. Уақыттың кетпейді. Қазақстандық дәрігерлер мұндай індетпен алғаш рет бетпе-бет келіп отыр. Бүгін президентпен кездескен дәрігерлер алғашында абдырап қалғандарын жасырмай айтты. Қорқыныш, сенімсіздік, бірақ мемлекеттік деңгейде дер кезінде қабылданған шаралар. Уақытында көрсетілген көмектің арқасында індет ауыздықталды. Дәрігерлер осындай сын сағатта ерекше қолдау білдірген үшін Қасым Жомарт Тоқаев алғысын айтты. Мемлекет басшысы да мейірбикелердің мерекесін ұмытқан жоқ. Мы ценим вас, вашу заботу, хотим пожелать вам крепкого здоровья и много сил во благо нашего. Бірге боламыз. Пандемия қарсы жұмыс бұл лайқанда соғыс қой, давай да, фактически. Весь мир объявил войну против пандемии, а пандемия против всего мира. Сондықтан мен айтым, соғыстың аты соғыс, как говорят французы, а ля гер, ком а ля гер, на войне как на войне. Так что енді бәріміз бірге болып, пандемияны жем кетеміз. Сегодня Всемирный день медицинской сестры. Это праздник, который был введен в свое время Организацией Объединенных Наций. Всех поздравляю с этим большим-большим праздником. Передайте привет. Алматының бас ботаникалық бағын қалпына келтіру жұмыстары да аяқталуға жақын. Бақты қайта қалпына келтіру жұмысын Болат Өтемұратов қоры 2018 жылы бастаған. Бақшаны қалпына келтіруге 5 миллиард теңге жұмсалды. Ботаникалық бақта 175 мыңға жуық жаңа өсімдік отырғызылды. Қасым Жомарт Тоқаев қала әкімдігі мен қордың бірлескен жұмыстарын жоғары бағалады. Мемлекет басшысының ойынша қала тұрғындары мен қонақтарының таңдауы таудан кейін осы ботаникалық баққа түсуі тиіс.
Ну, ботанический сад – это знаковая территория. Ботаникалық бақ алматылықтар мен қазақстандықтар үшін, әсіресе осында туып өсіп, жастық шағын өткізгендер үшін танымал жер. Алматы тұрғындарын осы аумақты сақтауға, оған өз үйінде қарауға шақырамын. Әкімдік пен қор бірігіп үлкен әрі керек жұмыс атқарады деп ойлаймын. Алматы әлеуметтік қызмет көрсету үйі ашылады. Ол үшін мына ескі ғимаратты жөндеуге жол картасы аясында 1,3 миллиард теңге бөлінген. Бұл мекеме халықтың әлеуметтік жағдайы төмен топтарына бір терезе қағидаты бойынша түрлі қызмет көрсетеді. Пандемияға қарамастан азаматтарымызды әлеуметтік тұрғыдан қамтамасыз ету мәселелерімен айналысу маңызды. Бұл басым әрі стратегиялық міндет, деді президент. Жоспар бойынша бұл үй ашылғаннан кейін бұл жерде әлеуметтік көмек көрсететін мемлекеттік органдарының қызметтерінің барлығы осы жерге орналасатын болады. Басты ерекшелігі бұл жерде open space форматында болады, және бір терезе қағидатында жұмыс жүргізілетін болады. Қасым Жомарт Тоқаев осы нысандарылау барысында үкіметке берген жеке табыс салығының үдемелі өлшемін енгізу туралы тапсырмасының мәнін түсіндіре кетті. Қазақстан президентінің пікірінше, бұл жаңалықтың мақсаты әлеуметтік әділдікті қамтамасыз ету. Мұндай жүйе бірқатар мемлекетте қолданылады. Мы должны подойти к этому вопросу с точки зрения справедливости. Біз бұл мәселеге әлеуметтік әділдікті қамтамасыз ету жағынан қарауымыз қажет. Жеке табыс салығының үдемелі өлшемін енгізудің түпкі мағынасы мынада жатыр. Табысы аз азаматтар аз салық төлеуі тиіс. Сәйкесінше, табысы көп азаматтар салықты көп төлеуі қажет. Мысалы, менің ойымша айына 250-300 мың теңге жалақы алатын азаматтар табыс салығын 7% мөлшерлеме бойынша төлеуі тиіс. Яғни қазіргі 10%-тен төмен болуы керек. Ал айына 300 мың теңгеден 1,5-2 миллион теңгеге дейін табыс табатындар үшін қазіргі 10% мөлшерлеме сақталады. Ал 25 миллион теңгеден көп табыс табатын азаматтар үшін пайыздық мөлшерлеме көлемі артуы тиіс деген пікірдемін. Әрине, мөлшерлеме көлемін үкіметтік комиссия анықтайтын болады, ол түрлі болуы мүмкін. Дегенмен президент жеке табыс салығының пайыздық мөлшерлемесі 15%-тен аспауы керек деп есептейді. Бұл мәселені мамандар әлі талқылайды, оң терісін бағалайды, бірақ тоғы терін президент айтады. Ал әлеуметтік әділдік орнату мәселесінде Қасым Жомарт Тоқаевтың ұстанымы белгілі. Жомар Қабаев, Алмас Омарғалиев, Дулат Ентебеков, Президент телерадио кешені көмегімен қорытынды жаңалықтар. Ал үкімет 2020 жылдың соңына дейін экономикалық өсімді қалпына келтіру жөніндегі кешенді жоспар әзірледі. Ең алдымен қызмет көрсету секторының жұмысы жанданады. Бүгін үкімет отырысында премьер-министр жер-жердегі әкімдіктерге нақты шаралар қабылдау жөнінде тапсырма берді. Себебі төтенше жағдай режимі мен карантиндік шектеулердің салдарынан қызмет көрсету секторының қарқыны баяулап қалды. Сауда мен көлік қызметінің өзі сәуір айында 30%-ке төмендеген. Үкімет экономиканы біртіндеп қалпына келтіруге көшті. Мемлекеттік салықтық ынталандыру, жеңілдікпен несиелеу, ішкі өндірісті қолдау үшін отандық тауарларды кепілдендірілген сату механизмін енгізу шаралары арқылы экономиканың еңсесін көтеру мүмкін болмақ. Ағымдағы жылдың 4 айының қорытындысы бойынша экономика 0,2%-ға төмендеді. Бұл бүкіл әлемдегідей карантиндік шектеулер мен төтенше жағдайды енгізудің салдары болды. Әсіресе қызметтер көрсету секторының жұмысын белсенділігі карантин кезіндегі 2 айда төмендеді. Қазіргі таңда карантин режимін біртіндеп жеңілдетілуде, жалпы экономика салаларын қалпына келу басталу тиіс. Айта кетейін, карантин салдарынан ішкі сауда 9%-ке дейін төмендеген. Есесіне электрондық сауда белең алған. Интернет алаңдар арқылы 89 миллиард теңгеге 2,18 миллион сәлемдеме сатып алынған. Сондай ақ өңдеу, тау-кен өнеркәсібі мен машина жасауда өсудің жоғары қарқыны сақталған. Ал салыққа қатысты сауал көп. Мемлекет басшысы жеке табыс салығының үдемелі өлшемін енгізуді ұсынғанын айттық. Бұл қолданыста бар дамыған елдердің тәжірибесі. Сонымен жаңа жүйенің басты мақсаты әлеуметтік әділдікті орнату. Енді айлығы аз адамдар салықты мейлінше аз төлейді. Тіпті одан босатылуы бек мүмкін. Ал жалақысы жоғары болса, табыс салығын көбірек төлеуге міндеттеледі. Байқасаңыз, бұдан ең алдымен бай мен кедей арасындағы алшақтық азаяды. Міне, әлеуметтік әділдік деген осы. Содан соң көлеңкелі экономиканы жою жүйесі жолға қойылады. Жалақысы аз болғандықтан салықтан жалтаратындар қаншама? Айлықты қолма-қол алып, азын-аулақ ақша үнемдегеніне мәз болады. Мамандар пікірі бұған қайшы. Түптің түбінде қызметкердің әлеуметтік жеңілдіктерден қағылатынын айтып әлек. Мәселен, медициналық сақтандыру, несие беру, төмен төлемдер тағысын тағы. Бірақ бұл әлі нақты шешім емес. Тиісті заң жобасы келесі жазда парламент назарына ұсынылады.
Оған дейін күтіп отырмай, осы саланы зерделеген мамандардың пайымына жүгінуді жөн көрдік. Көпшіліктің көкейін кернеген сауалдардың жауабын білу үшін студиямызға арнайы белгілі экономист Сапарбай Жубаевты шақырдық. Аға, енді жалпы халықта сұрақ көп. Егер де елімізде, мысалы, 40-50 мың теңгеге жалданып жұмыс істейтін адамдар көп, осы адамдар қалай салық төлей ме? Қазірдің өзінде олар салық төлемейді десе де болады. Себебі бізде, мәселен, 100 мыңнан есептейін түсінікті болу үшін. Одан жаңағы зейнетақы қорын алып тастаймыз 10%, сонда жаңағы 90 мың қалады, 90 мыңнан 42 мыңдық әлгі ең кіші жалақын алып тастаймыз. Кейін өткен жылдан бастап 90%-ын және алып тастауы болады. Олар өте аз төлейді. Бүйірде мәселе аз төленетіндердің әлгі көлеңкедегі экономикадағыларды қайтару мәселесі. Солар салық төлейді деп жаңағы есеп береді ғой, жеке өзін өзі қамтамасыз ететіндер, жеке салық төлейтіндер. Солар жаңағы есеп берген кезде бұл салық сәл көбейеді де, егер де осыны азайтып, оларды да біз жаңағы салықтан азат етсек, олар көбінесе мынау салық төлеуге шығады да, азғантай болса да, мен енді есебім бойынша бір 50-100 миллиардтық осы аз айлықтан да салық түсуі мүмкін. Ал негізгі түсім, енді бұл жерде және бір айтатын кететін нәрсе, мынау жеке табыс салығы бізде мынау жергілікті бюджеттердің табысына кіреді, мынау республикалық бюджетке емес. Сондықтан жергілікті өзін өзі басқару органдарының жаңағы қаржыландыру мәселесін мынау жоғары айлық алатындардың айлығы көбірек шешеді. Жақсы, түсінікті, Сапарбай. Мына жаңа осы ұсынылып жатқан ұсыныс бойынша азаматтың табысы көбейген сайын оған салынатын салық мөлшері көбейеді деп отырмыз. Жаңағы үдемелі дедің, прогрессивті салық. Мысалы бізде депутат депутаттар мен министрлер 900 мың теңге жалақы алады. Ол өздері жариялаған кезінде. Бұл жасырын мәлімет емес. Мысалы, сол кісілердің айлығының қанша бөлігі ұсталуы мүмкін? Енді бүгінгі күнде олар жаңағы зейнетақы қорына кеткенімен жаңағы 42 алғаннан кейін бір 150 мыңын алып тасталынады да, қалған 900 мыңнан 90 мың төлейді. Енді соларға егер де мынау 15%-ға өткізіп десек, я болмасам 20%-ға, сонда 15%-ға 1,5 есе өседі де 135 мың ғана төлейді. Анау айтқан бір үлкен төлем емес, 135 мың 90 мың орнына. Бірақ бұл әділеттікке алып кетеді. Көп азаматтардың көңілі тиіп қалмайды ғой. Жоқ, олар сезбеуі де мүмкін. Себебі бізде бір қызық нәрсе бар, мына әр жылы бюджеттен бір 5-10%-ға айлықты көбейтеміз ғой инфляция деңгейінде. Сонда жаңағы айға алатын адам бар болғаны бір 5-6 мың ғана қосылады, 50 мың 60 мың алатын адам. Ал ол енді жаңағы депутаттарымыз, министрлеріміз өзіне әр жылы 100 мың 150 мың қосып алып үндемесін отыр. Енді солардың соның барлығын емес, бір оннан бірін енді бұл әділетсіз демейді, бұл енді заң болғаннан кейін оны айыптамайсың ғой. Ол депутаттардың өздері үшін шығарып отырғаннан кейін кейін өздерін жаңағы олигархтар үшін шығарып отырғаннан кейін бұны әділетсіз демейді. Бұны шешудің жолы бар ма? Бұны шешудің жолы бар. Енді көбейтсек, бір менің есебім бойынша бір 150-200 миллиард теңге қосымша жергілікті бюджетке қомақты жәрдем болады. Яғни аға, осы салықты төледік дейік, енді бұл біздің экономикамызға қандай көрініс береді? Енді жалпы экономиканың жаңағы және қайтарып айтам, бұл мынау жергілікті бюджеттердің өзін өзі басқару органдарының қаржыландыру мәселесін шешуге үлкен жәрдем болады. Себебі мынау Маңғыстау, Атырауда бізде айлықтар жоғары ғой салыстырмалы түрде. Олар бүгінгі күнде жаңағы донор болып отырады да, өздерінің жаңағы тапқан табысы кейбір уақыттарда жетпей тұрады. Ал енді кейбір қалған облыстарда сол жетпейді. Сол мәселесін де шешу мүмкіндігі бар. Енді мен еуропалық мемлекеттерді салыстырмай қояйын, оларда мәселен 30-35%-ына Норвегия, Швеция сияқты мемлекеттер төлейді. Себебі бюджеттің 1/3 сол жеке табыс салығынан қалыптасады. Кейбір кездерде олардың да көп. А бізде бұл көрсеткіш бір 10-12% ғана. Тамаша, тамаша. Сапарбай аға, енді студиямызға келіп, тұшымды ақпаратпен бөліскеніңізге рахмет. Ал біз ары қарай жалғастырамыз. Пандемия кесірінен Европа экономикасы екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі ең ірі дағдарысқа тап болды. Евростат дерегінше жылдың алғашқы үш айында Евроодақ экономикасы 3.5%-ке қысқарған. АқШ экономикасы да тұралады. Кәсіпорындар жабылып, салдарынан елдегі жұмыссыздар саны 33 миллионнан асты. Халықаралық валюта қоры сарапшылары биыл рецессия дамыған елдерде де, дамушы елдерде де болады деп болжам жасаған еді. Осыған байланысты ел үкіметтері қандай шаралар қабылдап жатыр? Тілшімізді тыңдайық.
Испания коронавирустан қатты зардап шеккен елдердің бірі. Болжамға сай биыл елдің жалпы ішкі өнімі 9,2%-ке төмендеп, еңбекке жарамды азаматтардың 20% жұмыссыз қалуы мүмкін. Қазір індет бәсеңдеп, екі ай бұрын енгізілген карантин режимі жеңілдетіліп жатыр. Кей өңірлерде мұражайлар, қонақ үйлер, сауда орындары, сондай-ақ дәмхана мен мейрамханалардың террасалары ашылды. Алайда келушілердің санына шектеу бар, ал кәсіп иелеріне енді мемлекеттен жәрдемақы төленбейді. Біз бәрін талапқа сай дайындадық. Мысалы, үстелдер 1 метр арақашықтықпен орналастырылды. Барлығын тазалап, дезинфекцияладық. Тұтынушылар біздің сақтық шараларымызды бағалап, террасамызға келіп тамақтанады деген үміттеміз. Пандемия салдарынан Еуропа экономикасы рецессияға ұшырады. Әсіресе туризмге тәуелді Испания, Италия мен Грекияның жағдайы қиын болмақ. Осы орайда Еуроодақ 540 миллиард евро көлемінде қаржы бөліп, экономикаға шұғыл көмек беруге арналған бағдарлама әзірлеген. Енді 2 триллион евро құйып, қалпына келтіру қорын құрмақ. 2021 жылы Еуроодақ экономикасы 6,1%-ға, ал Еуроаймақ 6,3%-ға қалпына келетінін күтеміз. Бұл биылғы жылдың толық шығынын өтеуге жетпейді. Еуроодақтағы жетекші мемлекет Германия экономикасының бәсеңдеуі өзге елдермен салыстырғанда төмен болып, ол тезірек қалпына келетін түрі бар. Дегенмен Германияда 2020 жылы екінші дүниежүзілік соғыстан бері ең ауыр рецессияны бастан кешеді. Ақштағы жұмыссыздық деңгейі 14,7%. Бұл 17 сәуірге дейінгі статистикалық мәліметке негізделген есеп. Ал сол кезден бері елде тағы да 7 миллиондай жұмыс орны қысқарды. Кей мәліметтерге сүйенсек, жұмыссыздық деңгейі 25%-ке жетіп қалған. Яғни қазіргі жағдайда ұлы күйзеліс кезеңмен салыстыруға болады дейді мамандар. Індеттен туризм, білім беру және медицина салалары қатты зардап шеккен. Сондай қызмет көрсету, сауда мен өндірісте тұралап қалды. Ауыл шаруашылығы да шығынға батты. Демек, қазір жұмысы бар, бірақ табысы жоқтар да көп. Самая большая проблема в моем видении это 500-ден аса қызметкері бар компанияда жұмыс істейтіндер федералдық заңмен қорғалмайды. Менің ойымша, бұл ең үлкен мәселе. Яғни Amazon әуе компания немесе ауруханада жұмыс істесеңіз, өзіңіз немесе туыстарыңыз ауырып қалса, не балаңыздың мектебі жабылса, компания сізге төлеуге тиіс емес. Наурыз айында АКШ Сенаты ел экономикасын қолдау үшін 2 триллион доллар бөлу туралы заң жобасын қабылдады. Табысы 75 мың долларға дейінгілерге адам басына 1200 доллар көлемінде төлем тағайындалды. Шағын бизнес үшін 350 миллиард доллар көлемінде несие қарастырылып, ұлттық қауіпсіздікті қамтамасыз ететін компанияларға 17 миллиард бөлінді. Өзге мемлекеттерге де тоқталсақ, өткен айда Әзербайжан экономика министрлігі пандемиядан зардап шеккен 5 мыңнан астам кәсіпкерге қаржылай көмек берген. Салықтық салмақтарды азайту арналған шараларда қолға алынды. Грузия үкіметі де экономиканы дағдарыстан шығару жоспарын әзірлеген. Оған сай ауыл шаруашылығын дамыту мен туризмді қайта жандандыруға баса көңіл бөлінбек. Меруерт Жақан, қорытынды жаңалықтар. Бар, осы әлем жайлаған коронавирустан әсіресе еліміздің туристік нысандары біраз шығынға батқаны рас. Әсіресе онсыз да мына қыстан әрең шығатын Ақмола облысының туризм саласына қазір қиын болып тұр. Иә, олар биыл көктем ерте келеді деп қуанғанмен үміттері сол сепкендей басылды. Былтыр күзде жабылған кейбір нысандар әлі күнге дейін ашылмаған. Аймақтағы тілшіміз Дамир Берікұлы Зерендідегі кәсіпкерлердің бірімен кездесіп қайтқан еді. Сюжет көрейік. Бас аяғы 70 орындық бұл демалыс базасы қазір қаңырап бос тұр. Маңайда кәсіп иесінен басқа ешкім көрінбейді. Ал қазіргідей мамырдың мамыражай күнінде бұл жерден кісі арылмайтын. Жылда қыстан есеңгіріп шыққанда келушілер есебінен еңсемізді бір тікте болатын едік дейді кәсіпкер. Енді биыл ол да жоқ. Март айынан бастап 8 мартқа 22 наурызға жаңағыдай адамдар келіп бізді демалатын. Осы март айларында біз ең болғанда 1-2 миллион теңге болмағанды табатынбыз. Ол табыс қазір бізде жоқ. Сонда март, апрель, май айлары бос кетіп отыр бізде. Сондықтан біз қазір 10 шақты адам, мәселе осы кезде менде жұмыс істеп жүретін болса, қазір ол адамдарды мен ұстай алмаймын, өйткені менде табыс жоқ. Сөйтіп жұмысшылардың бәрі ақсыз демалысқа жіберіліп, нысанда тек күзетші ғана қалған. Кіріс кірмеген соң ғимаратты жөндеу жұмыстары мен демалыс кешенін одан әрі дамыту жоспары да іске аспаған. Табыс таппақ түгілі шығынды жабудың өзі мұң боп тұр дейді олар. Себебі тынығу орнын ұстап тұру үшін айына миллиондаған қаражат қажет. Ал туристік нысандардың жұмыс істеуіне мемлекеттік комиссия кеше ғана рұқсат беріпті. Алайда блок бекеттер әлі ашылған жоқ. Оның үстіне шектеулер де өте көп. Санитарлық бізге қойып отқан талаптар көп. Мәселе біз мынау отельдің маңайын барлығын күнделікті болмағанда бір дезинфекция жасауымыз керек біз. Ол бір. Содан кейін адам бізге демалуға келген кезде ол әр адамда
ПЦР-дің анализы болу керек, отрицательный. Түсін отысы ғой. Ол бір анализ бір адамға 11 мың теңге. Мен отбасымда мәселе 6 балам бар. Мен 6 балам мен әйелім мен өзім 88 мың теңге демалатын болсам, 88 мың теңге мен тек қана сол ПЦР-ға анализға үшін беруім керекпін. Оған адамдар бара ма жоқ па? Алайда жергілікті эпидемиологтар, туризм басқармасы мен басқа да құзырлы органдар бұған еш әсер ете алмаймыз дейді. Себебі бұл заңмен бекітілген талап. Дегенмен демалыс орындары қарап қалмақ емес. Туристерді өздеріне тарту үшін бәсекеге барынша қабілетті болып, келушілерге бар жағдайды жасайтындарын айтады. Өйткені биыл барлық мәселелер оң шешілсе, отандық туризмнің айы оңнан туайын деп тұр. Мини-зоопарк жасағым келіп отыр. Қозы болсын жаңағыдай, соларды бір жерде қойып, не қылса балдар, мәселе қояндар, солармен өте жақсы ойнайды. Ол біріншіден. Екіншіден, экотамақтарды біз бергіміз келіп отыр. Ол біріншіден, біз өздеріміз мәселе сыр жасаймыз ба дегенде ойымыз бар. Түріктердің айран жасағымыз келіп отыр. Түріктердің колбаскаларын жасағымыз келіп отыр. Сондай-сондай өздеріміздің фишкаларымыз бар, соны Құдай қаласа іске асырамыз ба дегендей ой. Жалпы Ақмола облысында бас аяғы 700-ден астам туристік нысан бар. Қазір барлығының дерлік халі мүшкіл. Жол бойындағы дәмханалардан бастап мейрамхана, қонақүй, шипажай бәрі-бәрі бос тұр. Ал бұл туристік аймақ үшін бұрын соңды болмаған жағдай. Осылайша демалыс аймақтарында қазір мүлгіген тыныштық. Құлаққа тек құстардың дауысы мен желдің сыбдыры ғана келеді. Ал кәсіп иелері болса, осы тыныштықтың арты жақсылық қыласып, бұрынғы жайма шуақ күнімізге қайта оралсақ дейді. Қайта оралып, шығынымызды жауып, табысқа кенелсек дейді. Ал олардың жұмыс істеуі туризмнің дамуына да оң ықпал етері сөзсіз. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, қорытынды жаңалықтар, Ақмола облысынан. Коммуналдық төлемді өтеу үшін 15 мың теңгені қалай алады? Бүгінде барлық өңірдегі әкімдіктер әлеуметтік көмекті берудің тетігін әзірлеп қойды. Мәселен, Нұр-Сұлтан қаласында ком-төлем кейзет сайты жұмыс істейді. Әрі ком-төлем телеграм-бот іске қосылды. 28-09-59 кол орталығына хабарласып, сауалыңызға жауап ала аласыз. Интернетке шығу мүмкіндігі жоқ жалғызбасты зейнеткерлер осы нөмірге хабарласып, коммуналдық мәселесін шеше алады. Зейін Қостанай облысында былтыр мемлекеттік бағдарламалар бойынша 3500 отбасы баспаналы болған екен. Нұрлы жер, бақытты отбасы жобаларына бөлінетін пәтерлердің барлығы өз иелерін осылайша тапқан. Алайда жеңілдетілген несие бәріне бірдей қол жетімді емес. Сондықтан күні кеше президент ұсынған 5-10-20 бағдарламасына үміт артушылар көп. Толығырақ тілші тарқатады. Журналист Жандос Жүсіпбек былтыр отбасын құрып, жақында тұңғышы дүниеге келді. Осы уақытқа дейін пәтер жалдап келген әріптесіміздің ендігі арманы баспаналы болу. Талай талпынып көрген, бірақ қысқажып күрмеуге келтірмей жатты. Мемлекет басшысының кеше жариялаған 5-10-20 жобасы Жандостың жеке үйге қол жеткізсем деген үміт ұшқынын қайта маздатқандай. Баспанасы жоқ отбасылардың үй алуына бірден бір кедергі осы жарна екендігі жасырын емес. Көп бағдарламалардың жаңа алғашқы жарналары қымбат. Мынау жаңа бағдарламаны естіп қуанып жатырмыз. 5-10-20-ның ұсынып отырған мүмкіндіктері біздің көңілімізден шығады. Сонымен жаңа несиенің үстеме ақысы 5%-ке дейін, алғашқы төлем жарнасы 2 есеге азайтылды. Бұл жобаны жүзеге асыруға бюджеттен 390 миллиард теңге қаралған. Биыл елімізде тұрғын үй құрылысы ерекше қарқын алады. Жоспар бойынша барлығы 150 мың пәтер тапсыру көзделіп отыр. Әсіресе жастарға көптеген мүмкіншілік беріліп отыр. Енді агар да біз басқа елді алсақ, әрине басқа елдерде бұндай жеңіл бағдарлама жоқ. Негізінде бұның бәрі де Қазақстан халқының экономикалық, әлеуметтік дамуын көтеру үшін соған арналған дүние. Тобыл өңірінде де құрылыс жоспары ауқымды. Қостанайдың өзінде Береке Қонай деген жаңадан 2 шағын аудан пайда болады. Ол аумақта 100-ден астам 5-9 қабатты үйлер салынады. Бұл жоба 2022 жылға дейін жүзеге асуы тиіс. Қазіргі кезде газ, су, жарық өткізу жұмыстары басталып та кетті. Бүгінгі күнде 19 үйдің жобалық сметалық документтер дайын болып тұр. Соның ішінен 15 үй кредиттік үйлер, 4 үй жалға беру бойынша салынады. Соған қосымша бір қабатты үйлер, 2 қабатты коттеджді үйлер бір архитектурдық стильмен салуды жоспарлап отырмыз. Жалпы облыста нұрлы жер бағдарламасы бойынша биыл 4000-нан астам баспана пайдалануға беріледі. Соның бірі Жандосқа бұйырар деген ойдамыз. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай облысы.
Баспана демекші, үйгізегі бейл біршама жылжит себебі 5-10-20 бағдарламасы баспананың қол жетімді болуын қамтамасыз етеді. Мәселен, бастапқы жарнаның 20 емес 10% болуы халықтың ақшасын екесе ерте жинақтауына мүмкіндік береді. Әрі үстіме 5%-дан аспаса, ай сайынғы төлемді төмен болады. Оның үстіне несиеңіз 5 жылға ерте, яғни 20 жылда бітеді. Сәйкесінше артық төлем болмайды. Бұл мақсатқа дағдарысы қарсы бөлінген қаражат есебінен 390 миллиард теңге бағытталады. Біз мынандай нәрсені естейміз ғой, үйдің кезегіне тұрғам, кезек келмейді деп 10 жыл болды, 15 жыл болды. Мен ойлаймын, енді мына бағдарлама үй кезегінің жылжуына серпіліс береді деген ойдамын. Бұл жердегі санатта дәрігер, мұғалім, бюджет сферасының, әскери саланың қызметкерлеріне және де жетім балаларға да басымдық беру керек шығар. Лаура, биыл Батыс Қазақстан облысында жұмыспен қамтудың жол картасы мемлекеттік бағдарламасы аясында 26 мектепке күрделі жөндеу жұмыстар жүргізіледі екен. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша тағы 4 білім ордасы жаңартылмақшы. Сала басшылары кең ауқымды құрылыстың жаңа оқу жылына дейін уақытылы аяқталарына сенімді. Себебі барлық нысандарда қазірдің өзінде жөндеу жұмыстары басталып кетті. Осы өңірдегі тілшіміз Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Орал қаласының орталығындағы нөмірі 21 мектептегі наурыз айының ортасынан бері мүлгіген тыныштық бүгін бұзылды. Бірақ осы тыныштықты бұзған оқушылардың күлкісі қоңыраудың сыңғыры емес, құрылысшылардың балға балтасын сарт сұрт еткен дыбыстары. 1973 жылдан бері салынғаннан бері күрделі жөндеу көрмеген білім ордасы жаңа оқу жылын жаңартылған кейіпте қарсы алмақшы. 1350 орынға арналған білім ордасында бүгінде 1500 бала оқиды. Жарты ғасырға жуықтаған ғимараттың жылыту жүйесі әбден тозғандықтан аязды күндері мектеп іші тез суып кетеді екен. Кәріз құбыры да апатты жағдайда, су трубалары да шіріп бітіпті. Былтыр жоба сметалық құжат жасағанда осының бәрі ескерілді. Барлық инженерлік желілері жаңартылады. Одан бөлек шатыры едені ауыстырылады. Жоба бойынша құрылыс құны 630 миллион теңге болса, мердігер компания 524 миллион теңгеге ұтып алды. Жаңа оқу жылына дейін жөндеу аяқталады. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша биыл өңірде 26 білім ордасы күрделі жөндеуден өтпек. Бұдан бөлек ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында тағы 4 мектеп жаңартылады. Мамандардың мәлімдеуінше, мұндай кең ауқымды құрылыс жұмыстары бұрын-соңды болған емес. Мәселен, былтыр облыста тек 3 мектеп жөнделген. Оған республикалық бюджеттен 8 миллиард 245 миллион теңге бөлініп отыр. Жалпы облысымыз бойынша 86 мектеп күрделі жөндеуді қажет етіп отыр. Бүгінгі таңда осы жұмыспен қамту жол картасы аясында 32 мектеп қамтылады. Жұмыстар басталып кетті аудандарда. Күрделі жөндеу жылда ол июньнің ортасында басталатын, маусым айының ортасында, биыл енді ертерек. Осы жан карантинді пайдаланып, күрделі жөнделетін 30 мектептің 3-ші облыс орталығында болса, қалғаны аудандарда. Соның бірі Теректі ауданы Ақсуат ауылындағы білім ордасы. Мұндағы құрылыс жұмыстарына 33 жергілікті азамат тартылыпты. Ал жалпы өңірде жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы бойынша 8700 тұрғын екі қолға бір күрек таппақ. Ремонт кезінде осы неге қызметке тартылдым. Ыңғайлы ғой, ешқа жаққа бармайсың, былай қарағанда жол ақысы төленбейді деген сияқты, ешқайда шығын жоқ қой енді жол ақысына. Тамаққа бәрі дейтін үйден өзіміз барып келеміз әбетімізге. Сондай ақ өңірде үш ауысымдағы және апатты жағдайдағы 20 мектеп бар. Оқушы орны тапшылығын жою мақсатында күні бүгін 4 мектеп салынып жатса, тағы 3 білім ордасының құрылысы биыл басталмақ. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, қорытынды жаңалықтар. Мақтарал ауданындағы топан судан зардап шеккен 5 ауылдың балалары бүгін Сарағаштағы емдік сауықтыру шипажайына аттанды. Дәрігерлік есепте тұрған және көпбалалы отбасыдан шыққан 152 оқушы 15 күн бойы алаңсыз демалады. Әрі қашықтан оқытуды жалғастырады. Облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасы басшысының айтуынша, су басқан ауыл тұрғындарының баспаналары толық біткенше балалары жаз бойы Қазақстан аумағындағы сауықтыру лагерлерінде демалады. Айта кетейік, бұл игілікті іске Түркістан облыстық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы ұйытқы болып отыр. Ең басты мақсат сол 5 ауылдағы 1820 баланы жазғы сауықтыру демалыс лагерлеріне жіберіп, соларды жан жақты қолдау, солардың жағдайын жасау. Білім және ғылым министрлігі де бізді қолдап, осы балаларды Балдәурен лагеріне алдағы уақытта демалту жоспарлануда.
Ал Казахстан халқы ассамблеясы Мақтаралға 98 тоннаға жуық гуманитарлық көмек жіберді. Азық-түлік, тұрмыстық заттар мен күнделікті ең қажетті бұйымдар Алматыда жиналып 16 көлікке тиелді. Бұл игілікті іске өзбек, ұйғыр, түркпен дүнген этномәдени орталықтары үлес қосты. Айта кетейін, бұған дейінде ассамблея 4 мамыр күні Түркістан облысына 23 миллион теңге көлемінде гуманитарлық көмек көрсеткен болатын. Бұл да ассамблеяның осы Түркістан облысының Мақтарал ауданындағы бауырларымызға деген өздерінің кішкене көмегі деп есептеуді санаймыз. Бұл көмек ары қарай жалғаса береді. Алматы тауларындағы 7 мариналық көлдің көбесі сөгілуі мүмкін. Олардың жағдайын жан-жақты бақылау мақсатында қазселден қорғау мемлекеттік мекемесінің мамандары мен қалалық төтенше жағдайлар департаменті әуеден бақылап қайтты. Қазір көлдерде мұз қатып тұр, сондықтан қалаға ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ дейді мамандар. Қауіпті кезең маусым айының ортасынан басталады. Сондықтан мұз жарылу қаупі бар Қарғалы, Ақсай, кіші және үлкен Алматы өзендерінің бассейндеріндегі 7 марина көлін судан босату жұмыстары жүргізіледі. За сезон нам удается сбросить. Бір маусымда 5 миллион куб суды ағызамыз. Егер өзендердің саласы болмаса, бірнеше рет судан босатуға болар еді. Күндіз жағасындағы қар еріп, су көбейіп кетпес үшін қазселден қорғау мамандары судан босату жұмыстарын түнде жүргізеді. Сейін еліміздегі жалпы орман алқабының 44% шығыста өседі екен. Бірақ осы байлықты күтіп баптау және күзетуде кәсіби мамандар жеткіліксіз. Аймақта бүгінде 800 орманшының орны бос тұр. Оған басты себеп жалақының өте аздығы мен материалдық жабдықтың нашарлығы. Мәселен, 12 мың гектарды алып жатқан Өскемен орман шаруашылығында бір ғана қызметтік автокөлік бар. Осы саладағы талай жылдан бері шешілмей келе жатқан кейбір мәселені әріптесім Олжас Керейхан орманшылардың өзінен біліп келді. Алдын күні 2-ші массивский участкадан өрт шығыпты. Орманшылардың күнделікті жұмысы өртке қарсы шараны пысықтаудан басталады. Өйткені биыл көктем шыққалы аймақта өрт жиілеп кетті. Алайда орманшылардың жағдайы әлі оңалмай келеді. Соңғы жылдар тіпті қызметтік форманда өздері алуға мәжбүр. Қозғаннан кейін өзіміз сатып алдық. Одан кейін мына жетон. Менің жетоным міне осындай ескі. Мына жас жігіттерге жәнеден жетондар. Көлік сапа жоқ. Сапаны жақсарту үшін орманшылардың жалақысы да соған сәйкес болуы шарт. Ерлан Қамалиевтің бұл салада жүргеніне талай жыл болған кәсіби маманды орман шаруашылығын келешегі ойландырады. Өйткені соңғы 5-10 жылда жастардың бұл салаға ықыласы мүлде жоқ. Өрт болса, тағы бір жұмыстар болса, сол кезде ненормированный рабочий. Ал енді еңбегі 80 мыңнан аспайды. Сондықтан еңбектерін кішкене көбейтсе жастарға, оларға онда осы салаға келуші дұлар жұмыс істегенге. Жұмыс істегенге материалдық жағдайдың оңалуы да қажет. Жалпы аумағы 12 мың гектар Өскемен орман шаруашылығында 56 маман жұмыс істейді. Мекемеде бір ғана қызметтік автокөлік, оның жүруінен тұруы көп. Бұл енді біздің орман шаруашылығына жүретін мәшинеміз бір жыл болды. Жұмыс істемейді, бұған запчас ештеңке бөлінбейді. Сондықтан тұр міне. Міне өз құралыммен тауға шығамын, обход жасаймын. Өз мотоциклмен өсіп жүріп жатырмыз. Жалпы аймақта орман шаруашылығын талапқа сай материалдық жабдықталу 60%-тен аспайды. Ал жуырда ғана Семей өңірінде 2,5 мың гектар алқап 2 күнде күлге айналды. Орманның басты жауы өрт. Оталған жерге мынадай егілген көшет толық тамырлану үшін кем дегенде 3-4 жыл керек. Ал оны күтіп баптау орманшыларға жүктелген. Бірақ қазір бұл жұмысты олар толық атқара алмай отыр. Өйткені нормативті құжат бойынша бір орманшы 250 гектар жерді бақылау керек болса, қазір олар аз дегенде 400-ден 600 гектарға дейін жерді қадағалайды. Қазір облыс бойынша 1814 орманшы болу керек, бірақ әлі де 800 маманның орны бос тұр. Шекаралық маңайда тұрған аумақтарда даму бойынша жоспар бекітілді. Сол жоспарға сәйкес биыл 105 адам қабылданатын болады. Осындай жоспар түгелдей іске асырылса, жалпы қамту бойынша, штат бойынша 67%-ға жеткіземіз. Соңғы 3 жылда бұл саланы дамыту үшін 831 миллион теңге бөлінген, ал биыл қосымша 300 миллион тағы бөлінбек. Бірақ бұл қаржы облыстағы 13 орман шаруашылығын материалдық жағдайын оңалтуға аздық етіп тұр. Ал орманшылар үшін ең басты мәселе еңбек ақы. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар.
Өскеменде 32 браконьерге қатысты әкімшілік іс қозғалды. Қазір балықтың уылдырық шашатын кезі. Сондықтан аймақта балық аулауға тыйым салынған. Осы салаға жауапты барлық құзырлы органдар сәуірдің 15-нен бастап маусымның 17-сіне дейін күшейтілген жұмыс кестесіне көшірілді. Алайда шектеуге қарамастан осы уақыт аралығында заңсыз балық аулаған 32 азамат ұсталып, браконьерлерден 68 құрама ау, 14 аулау құралы тәркіленді. Бір дерек бойынша қылмыстық істе қозғалды. Биыл табиғат қорғаушылар Марқакөл мемлекеттік қорығын ерекше бақылауға алып отыр. Оның аумағына жағалай бақылау бекеттері орнатылды. Марқакөлде қазіргі таңда 10 пост қойылады на жағалау бойынша. Ол жерде инспекторлар сол жерде тәулік бой күзетеді. Қазір ғылыми зерттеудің нәтижесі бойынша біздегі балық аулаудың шектеуі кезең-кезеңмен өтеді. Судың температурасына, судың тереңдігіне байланысты балықтың уылдырық шашуы зерттелген бойынша соң кезең-кезеңге бөлінген. Өткен түннен бастап Алматыдағы тосқауыл бекеттерден ауыр әскери техникалар алынды. Енді мұнда бұрынғыдай БТР, танк секілді әскери техника тұрмайды. Себебі елімізде төтенше жағдай режимі аяқталған күннен бастап Қазақстан қарулы күштерінің әскерилері қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін бекеттерге кезекшілікке тартылмайтын болды. Төтенше жағдай режимі кезінде тосқауыл бекеттерге және қаланы залалсыздандыру жұмыстарына тартылған 3000-ға жуық әскери қызметші енді өздерінің тұрақты жұмыстарына оралды. Ал Алматы шаһарындағы 27 бекет қалыпты жұмыс істеп тұр. Карантиндік шекараны айқындап тұрған бекеттерде қазір қалалық полиция департаменті мен медицина қызметкерлері жұмыс жасауда. Бүгін жағдай тұрақталған. Адам саны да кешегіге қарағанда әлдеқайда саябырсыды дейді. Алматы қаласы полиция департаментінің ресми өкілі Салтанат Әзірбек. Ал бекеттерден тек арнайы рұқсаты бар көліктер мен жаяу жүргіншілер өтіп жатыр. Жаңа алгоритм бойынша кеше ғана жедел штабтың хабарлағанындай блок бекеттерден осы Алматы қаласында жұмыс істеуге рұқсаты бар нысандардың қызметкерлері өте алады. Бірақ ол үшін сол мекемелердің басшылығы сол қызметкерлердің тізімін арнайы инфо Алматы кезі сайты арқылы тіркеу керек. Сонан соң тіркегеннен кейін бұл азаматтардың аты жөндері арнайы базаға енгізіледі. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері азаматтарды ескі база арқылы, яғни жаңартылмаған баламасы арқылы өткізуде. Ал Маңғыстау облысында коронавирус жұқтырғандар ең көп тіркелген ауыл әкімі қызметінен босатылды. Қарақия ауданына қарасты Сенек ауылында 10 шақты күннің ішінде 23 жағдай анықталып отыр. Індет алдымен ас берген үйден шыққан, кейіннен сол жиында болған біраз адамға жұққаны белгілі болды. Аядай ауылда карантин ережесін сақтауды қамтамасыз етпеген үшін облыс басшысының шешімімен ауыл әкімі жұмыстан шеттетілді. Ал аудан әкіміне сөгіс жарияланды. Қазір ауылға кіреберіс тұсқа блок бекет қойылып, күзет күшейтілген. Вирус көп тараған аудандар арасында Бейнеу мен Қаракия көш бастап тұр. Жалпы 3-ші наурыздан бері аймақта 11186 адам коронавирусқа тексеріліп, індет 129 адамнан анықталған. Айта кетейін, Маңғыстау облысында карантин мамырдың 25-ine дейін ұзартылды. Облыс көлемінде тіркелген 29 жағдайдың ішінде сырттан келгендері 5 жағдай. Бұл Стамбулдан біз бір пассажирді жаңа күтіп алдық бір жағдай, сосын Санкт-Петербург, Астрахана студенттер келген. Жергілікті жағдай 36, оның ішінде 20 жағдай өздеріңіз білесіздер, Атырау облысынан ТШО нефтяной компаниясына келген азаматтарымыздың, өзіміздің жергілікті, сосын қарым-қатынаста болған арасында 88 жағдай болды. Бұл 68-ді 2% құрады. Вирус демекші Ақтөбеде эпидемиолог маман тапшы. Бұл саланы білетін білімді жандардың барлығы қазір індетпен күреске жұмылдырылған. Соған қарамастан облысқа тағы 30 маман қажет. Өзге өңірлерде де осындай мәселе бар. Еліміздің бас санитар дәрігері Айжан Есмағамбетованың айтуынша, қазір қосымша 800 маманға сұраныс туындаған. Әлемдік пандемия денсаулық сақтау саласымен қатар осы бағыттағы білім беру жүйесінің шикі тұсын айқын көрсетті. Эпидемиолог маман тапшылығы мәселесі қалай шешіліп жатыр? Тілшіміз Мансұр Есқожин анықтады.
Бұл Нұрмағамбетова Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медициналық университетін биыл тәмамдауы тиіс. Кәсібі қоғамдық денсаулық сақтау маманы, яғни эпидемиолог, медициналық статист және медициналық өкіл мамандықтарын игерген. Әлем жайлаған індетке байланысты соңғы кезде сабақ кестесінде эпидемиология саласына басымдық берілген. Осы эпидемияның таралуына байланысты біздің жаңағы мұғалімдер өздерінің COVID-19 туралы білетін бар ақпаратты бізбен бөлісуге тырысуда. Оны біріншіден жұғу көзі, қалай жұғады, қандай жастағы адамдарға ол қауіпті, және де қандай симптомдары болатындығы туралы, қандай қорғаныс іс-әрекеттер жасау керек туралы бізге барынша ақпарат беруде. Яғни биыл диплом алғалы отырған 50-ден астам студент әлемді жайлаған кеселге қарсы күреске тыңғылықты дайын болуы тиіс. Іргелі білім ордасы қоғамдық денсаулық сақтау маманы бойынша бұған дейін бітіріп кеткен азаматтарға да қосымша курстар ұйымдастыруға әзір. Екі апталық біліктілікті арттыру дәрісі тек коронавирустың қыр-сырымен танысуға арналады. Қазір арнайы топты жинау, тыңдаушылар тізімін анықтау жұмыстары жүргізілуде. 2011 жылы бізде соңғы выпуск болды. Дәрігер эпидемиолог, кәдімгі врач, гигиенист, эпидемиолог деген дипломында жазылған. Қазір дайындап атқанымыз ол қоғамдық денсаулық сақтау мамандары. Әлемді шарпыған індет медициналық білім беру саласының осал тұсын ашып берді. Яғни қоғамдық денсаулық сақтау маманы дәрігер эпидемиологты толық ауыстыра алмайтындығы тәжірибе жүзінде мәлім болды. Бұл жайтты қосымша дәріс өткізуді көздеген медициналық университет өкілдері де мойындауда. Сондықтан парламентте талқылауға түскен денсаулық сақтау кодексіне қазір көпшілік үміт артып отыр. Әсіресе кадр даярлау саласына ерекше ден қою қажет. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе. Ал ертеңнен бастап Атырау қаласында халыққа қызмет көрсету орталығының барлық бөлімшелері толыққанды жұмыс істейтін болады. Бұған дейін карантиндік тәртіпке байланысты тек заңды тұлғаларға ғана қызмет көрсетіліп келген еді. Жалпы өңірде карантин 25 мамырға дейін ұзартылды. Сол себепті қызмет көрсету орталығында сақтық шаралары қатаң сақталады. Азаматтардың бетпердені міндетті түрде тағуы, топтаспау секілді ережелері күшінде қалып отыр. Сонымен қатар екінші деңгейлі банктерде тұтынушылардың қабылдай бастады. Ал кеше қала ішінде автобустар қатынай бастаған. Қазір облыста жағдай бір қалыпты. Оған дейін коронавирус дертіне шалдыққан 300-ден астам науқастың 3-тен 1 бөлігі айығып шықты. Постановлением главного государственного санитарного врача. Облыстық бас санитарлық дәрігердің қаулысымен аумағы 500 шаршы метрге дейінгі өндірістік тауарлар дүкендеріне рұқсат берілді. Басты талап санитарлық нормалар сақталуы тиіс. Сондай-ақ бұған дейін ашылған көлік жөндеу орталықтары, жекеменшік клиникалар мен шаштараздардағы ахуалда басты назарда болады. Солтүстік Қазақстан облысында карантин режимі жеңілдетілді. Мәселен, 28 сәуірден бастап бүгінгі күнге дейін өңірде 58 мыңнан астам адам жұмысқа оралды. Қалада тұрмыстық құрылыс және киім-кешек сататын дүкендер біртіндеп ашылып жатыр. Мұнымен қоса шаһарда қоғамдық көлік қатынасы қайтадан жанданды. Автобустар таңғы 6:30-нан кешкі 9:30-ға дейін қатынайтын болады. Дегенмен санитарлық талаптар алынған жоқ, яғни көлікте жолаушылар саны көп болмауы қажет. Ал қала маңындағы блок бекеттер жұмыс істеп тұр. Себебі солтүстік Қазақстан шекара орналасқан транзиттік өңір. Бүгіннен бастап әсемдік салондары өз жұмысын бастайды. Тек алдын ала жазылу қажет. Құрылыс материалдары автосататын сауда орындары ашылды. Олардың жұмыс уақыты таңғы 10-нан 17:00-ге дейін. Балалар дамыту орталықтары іске қосылып жатыр. Халықтың саябақтарға шығып демалуларына да рұқсат етіледі. Тек бір отбасынан 3 адамнан аспауы керек. Мұнымен қоса кәсіби спортшылардың жаттығуларына жағдай жасалып отыр. Елімізде бүгінгі күні 5279 адам коронавирус індетін жұқтырып отыр. 2108 адам коронавирустан емделіп шықты. Өкінішке қарай 32 науқас қайтыс болды. Бүгін халықаралық медбикелер күні. Бұл күнді әлемдегі деңгейде атап өту бастамасы 1953 жылы көтерілген болатын. Араға 12 жыл салып атаулы күн ресми түрде белгіленді. Дәл қазіргі шартарапты шарпыған індет кезінде медбикелердің рөлі бұрынғыдан да арта түскен анық. Бүгінде отандық медицина саласында 155 мыңнан астам мейірбике қызмет етеді. Бүгін денсаулық сақтау министрі медбикелерді осы мерекемен онлайн құттықтап, тікелей эпидемиологиялық ошақтарда жұмыс істеп жүрген мамандарға алғысын білдірді. Барлықтарыңызға мың да бір рахмет. Осы бүгінгі мереке осымен аяқталмайды деп ойлаймын. Тек қана жақсылық болсын, еліміз тыныш болсын, бала шағаларымыз, отбасыларымыз аман болсын.
барлық қиындықтардан өтеміз, ол міндет түрде ешқандай күмәніміз жоқ. Мен бізге керек тек қана зор денсаулық, ауызбіршілік. Сәлден кейін хабарымызды «Новый курс» бағдарламасы жалғастырады. Бұл қоғамдық саяси тақырыптарды қаузайтын ақпараттық сараптамалық жоба. Қымбатты көрермен, әзірге айтарымыз осы. Арнамызда қайта жүздескенше, сау болыңыздар.